kazık kazık kazık. Mekemen her kimin birge öte kazık. Сонымен құрметті достар, Қызық Таймс бағдарламасында Instagram айдары. Әдетте біз Instagram желісінен немесе жалпы әлеуметтік желіден көрген бір керемет хит әнді немесе әншіні жалпы Қызық Таймс бағдарламасына шақырып, бүкіл көрермендермен, тыңдармандармен таныстырамыз. Ендеше дәл қазір Instagram-да танымал болған Instagram айдарында Ерасыл. Достар, қалай? Бұл әнді естіп едіңіз? Бұған дейін, а? Жалпы Ерасыл негізі жақын деген псевдониммен ән орындап жүр. Жалпы жақын деп таниды бұны. Иә, жақын. Неге? Танып кеп атырмын жайлап. Неге жақын? Неге жақын болғанда адамдармен андай бітіп болады ғой. Жақын араласып кете беремін де мен. Сосын атымды айтпайды бәрі. Жақын дейді маған. Жақын араласып кете береді. Тосқан деген сияқты. Жаңыз бе араласып кетші ал. Қалайсың жақын? Бірден деген сияқты. Жақын, бауыр деген вариант. Иә, иә, сондай бауыр. Жоқ, неге жақын, неге бауыр? Бауыр деген де күшті. Жоқ, мен... Родной деген. Жоқ, бізде... Мен жетісайдікімін ғой. Иә. Біздің жетісайда көшеде жақын қалайсың деген әңгімелер көп бізде. Өт баратасын жақын, ассалаумағалейкум деген сияқты. Тамыр демедің бұнда? Тамыр. Жоқ, тамырлар бөлек қой. Тамырлар бөлек қой. А, жақыншы. Жақын мен тамырдың айырмашылығы неде? Тамыр мен жақынның айырмашылығында неде қой? Возрастта сәл. Возрастта. Қалай, қалай сонда? Мысалы, мен сізге тамыр деп айтамаймын ғой. Айтамайсыз. Жақын деп айтасыз. Жақын деп айтамын. Тамыр деп құрдасына, иә, бауырына айтады. А, бірге өскен. Тамыр, тамырдан бері. Иә, сонда. Тамырлар бірге бітіп, келесіп өскен. А, жақын ол барлығы жақын. Иә, барлығы жақын. Иә, жақын. Иә. Бәрекелді, мінекей. Лақабаты жақын екен, өте қызық лақабат. Айта кететін нәрсе, тағы бір факт, Ерасыл жаңа ғана айтқан әнін қызық түрде алған екен. Бұл әнді бұл кредитке сатып апты.
Қойшы сондай ма? Иә, сондай. Әнді кредитке? Әнді кредитке сатып алдым. Қалай сонда? Қой жасайтын еді кредитке бұл? Негізі бұл ән бір 5-6 ай болды жатқанына негізі менде. Сенде жатқан. Бірақ оған дейін бір өз-өзіңнен кредитке алатсың ба? Жоқ, бір досым тыңдатты маған осы ән қалай деген сияқты. Мен автордың нөмерін алдым, звондадым, ол сатпаймын, өзім айтам деді да ол әнді. Мхм. Есосын мен 10 күндей звондап жүрдім оған. Берші, мен. Қоймай қойдым. Иә, мен жақынсың ғой. Иә, сонымен бір 2-3 күн звондамай қойдым мен. Бірақ іште андай үмітім болды да, мен айтым керек еді мына әнді деген. Анада уайымдап қалған шығар, бүгін мен звондамай деген. Жиі звондап тұрадым. Иә, сосын андай болды. Әбетте ұйықтап атсам, звондады. Короче, сағат 6-ға дейін 300 мың ақша керек деді. Срочно ән сатылады. Деді де, сонымен мен жаңағы ағаларыма звондадым, анаған звондадым. Жақындарыңа звондадым. Жақындарым. Жақындарыңыз қайсы ақша бермей қойды. Падва айтады ғой. Жақындар алыс болып кетті ма? Иә. Сөйтсем, банк жақын ба екен? Жоқ. Банк те жақын емес болды. Сосын кредит бермеді. Сосын займ алдым үш жерден. Аха. Бөліп-бөліп салдым ана жерге, сағат 6-ға дейін жеткіздім, сөйтіп әнді сатып алдым. Мінекей. Жұрт кредитке ән сатып алып жүр. Енді ақталды ма кредитін төлеп тастадың ба? Иә, төлеп тастадым. Мына әннен кейін, иә? Жоқ, жоқ, бұл әннен кейін емес. Мен негізі режиссермін. Иә? Иә. Ненің режиссерісің? Клип түсіремін, сериалдарда жұмыс істегенмін сонда. Қандай клип түсірдің? Көп негізі. Қандай мысалыға? Мысалы Дастан ағаның клипі бар. Дастан Оразбековке? Сонда, сонда да... Қайсы әнде? Сонда да өкінбеймін деген әнде. Сонда да өкінбеймін. Иә. Иә, сондай. Сосын енді өзім кругымда түсіріп жүрмін, өзім достарыма былай қатты... Жақындарыңа? Жақындарыма түсіріп жүрмін, былай емес. А неліктен мысалы режиссер деген өте керемет қызмет қой, керемет мамандық. Неге режиссерліктан әнші жолына түсуді жөн көрдің? Негізінде мен ішкі жан дүнием ән деп не қалады андай сыртқы дүниең режиссер болып тұрмасаң да жоқ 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 мектеп бітіргеннен бастап осы негізі ән деп келдім ғой бірақ енді ән жазу оңай емес екен ғой режиссерлік оңай ма екен жоқ мен бірінші неден бастадым ғой пол жуып бастадым ғой бір площадке келіп пол жуып бастадым содан кейін светтерді үйрене бастадым одан кейін художник болып бастадым сөйтіп сөйтіп жалпы өзіңді таба алмай жүр екенсің ғой жоқ мынандай болды ғой негізі оның арасында стройкс деген стройкс деген бірақ кастингтер былай қарап жүретін тұғынмын да стройкада жүріп но бірақ андай болатын мен қалай кірсем екен деген сияқты ойлар болатын еді да сөйтіп бір кісілер арқылы бір сондай жаңағы площадке пол жуатын болып кіріп кеттім ғой сонда содан осыдан шықпайын ақша болмаса болмай ақ қойсын мен осыдан өнерден алыстамайын деген сияқты мақсатта осы әнді осылай алып келіп жатырмын ғой негізінде тамаша мақты стройкс деді пол жуды свет жөндеді ән режиссер клип такси бар ма ішінде жоқ нан пісіргем нан пісірдің иә ол енді көрініп тұр иә нан пісірген отқа әбден күйген иә негізі саят медеуовтің жас түрі иә сөйтіп айтады арасында нан пісірген тағы не бар бар ау көп негізі охрана болып істеген охрана болып істедің ба қай жердің охранасы супермаркетте супермаркетте аха супермаркетте неге осы супермаркеттегі күзетшілердің барлығын денесі кеп кішкентай бойы кеп кішкентай білмеймін сондай принцип мен бардым мен алды білмеймін басқа нәрсе іздеп жүрген де шығар может мен сияқты керемет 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 мінекей өз әнін кредитке алып орындап мінекей қазіргі таңда бұл ән инстаграмда танымал болып жүр әртүрлі желілерде танымал болып жүр сондықтан сізге тілеріміз енді осы әніңіз сізге табыс алып келіп бұдан да мықты хиттер жазыңыз құдай қаласа бір альбом дайын тұр болды ендеше құрметті достар біле жүріңіздер жақын қошеметтеріңіз қызықтаймыз бағдарламасында қызық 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 мәкемен ерекемен бірге өте қызық шапалақ